Внимание! Говорит Москва. Говорит Москва. Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбардировке города Житомир, Киев, Севастополь, Каунас и другие. Әлесінде біледі жұрт біледі, елбасына қатер төнген жыл еді. Қимастарын қан майданға ұзатып, қарсы айрылған аналардың жүрегі. Аналар, осындайсың бәріңде, осындайсың жасындағы кәріңде. Сыйынатын болса өмірде құдірет, сыйынар ем ана теген Тәңірге. Соғыс жылып кеттінің тірегін, соғыс бұзды қуанышын әремін. Тұрды ана жолдасынан айрылып, тұрды құшып тек қанонын көреді. Аналар, осындайсың бәріңде, осындайсың жасындағы кәріңде. Сыйынатын болса өмірде құдірет, сыйынар ем ана теген Тәңірге. Біз майданда болып, елбадан қан кештік, тылда жүріп, көз жасымызды көл өттік. Күн түн демей еңбек етіп, жеңіс үшін тер төктік. Осының бәрін біз тарих алдында, отан алдында, адамгершілік, намыс алдында ақ ниетпен азаматтық борышымызды өтеу үшін істедік. Сөйтіп, оны абыроймен ақтадық. Ұлы жеңіс бізге арзанға түскен жоқ. Ел дегенде еңіреген ерлеріміздің қан майданда құрбан болғандар аз емес. Қол аяғын беріп, мүгедек болып қайтқан ерлеріміз де аз емес. Ұлы отан, туған елім, туған жерім, Ұлы отан соғысының жалынына шарпылмаған біздің елде бірде-бір семей жоқ. Соғыс қайғысы, соғыс мұңы әрқайсымыздың басымызда болды. Солдаттың сағынышы, ата-ананың қайғысы, жардың мұңы, жетім жесірдің көз жасы әрқайсымыздың басымыздан өтті. Мен өзім 40 жыл қырғында тірі қалған жандардың бірімін. Сол сұрапыл қырғын
соғыста еліміздің талай саңлақ батырларының, ақылды ерлерінің қаза тапқанын мен өзім көзімменен қан майдан көрген. Менен артық, менен батыр, менен ақылды жігіттер өліп кеткен көзіммен көрген. Олардың имандары жолдас болсын. Олар ұлы отанымыздың тәуелсіздік үшін жан, тәнін аямастан соғысты, тәуелсіздік үшін жан тәсіл етті. Имандары жолдас болсын. Жойылсын жалғыз сөз соғыс деген, оқтаусын мәңгілік жойылсын. Бомбаның орынын тегістеген, күректер музейге қойылсын. Кел достарым, ән бастайық, көтеріп жаңырды. Көктесін жасағаш одан әрі, өткен күн қайтадан жанбайды. Сұлудың кестелі орамалы, сүртсін тек тершіген маңдайды. Кел достарым, ән бастайық, көтеріп жаңырды. Жойылсын жалғыз сөз соғыс деген, оғдаусы